Ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің сессиясы өтті. Саммитке мүше елдердің басшылары қатысты. Тараптар халықаралық және өңірлік қауіпсіздік мәселелері жөнінде пікір алмасты. Бүкіл әлемді алаңдатқан күрделі мәселе коронавирус пандемиясы. Оның үстіне санкциялар соғысы мен түрлі шектеулерден әлемдік саясат ушыға түсті. Экстремизм мен терроризм, есірткі бизнесі, киберқауіпсіздік, заңсыз миграция мен байланысты жаңа жаһандық сын қатерлер мен тегеуріндердің күшейе түсуі алаңдатушылық тудырды. Қасым Жомарт Тоқаев бейбітшілікті нығайту барлық аймақта қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатындағы іс-қимылдардың нақты тетігі ретінде ұйымның рөлін айрықша атады. Саммит қорытындысы бойынша мемлекет басшылары ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің декларациясын және әділ әрі орнықты әлем құру жөнінде саяси мәлімдеме қабылдады. Ұйымға төрағалық ету міндеті Ресейден Тәжікстанға өтті. Кеңестің келесі сессиясы 2021 жылы Тәжікстанда өтеді.